Бисмилляхиррахманиррахим. Ага, бир сурак түшүп атыр, өтө бир күрдөлүү сурак, кызыктуу сурак, актуалдык сурак деуге болот. Өткөн деген жаштарга ашыны арбак тууралуу айтсаң бирден. Ол барзак алемы, барзак алемин арбактар эч нерсе эсте алмайт бизге. Биздер кайта дуга окуп аларга көмөктөшү керек. Сондай курандар жазылып тур. Өлөр бизге эчтине калмайт деген сыяктуу айтат да. Ойлоп карасаң бир жагынан курандар жазылып турасың, рас. Аруак. Бирок энди деген ол аруак бар дедин, сосын аруак бар дедин. Осуну түшүндүрүп кетсеңиз ага. Энди мына карасам бир сөздү, эгерде орустар орустун бир сөзүн алып көрөйк, мына шыны, стекло. Стекло алат да, аларда айтат, не лобовой стекло, боковой стекло, оконный стекло, бар стекло, карап атсаң, бар шыны да. Қазақын. Ал енді қазақ тілінде ең сол шынын қаратын болсаң, ана отырған бөтелке дейді ол, терезе дейді. Солай кете береді да, әр нәрсеге өз ат берген. Ол неден пайда болып тұр? Енді кез келген орыстың сөзін алсаң, соны қазақ тілінен егер ізденетін болсаң, оның бәрінде ұғымы шыға береді да. Әр қайсысына, әр амалға бөлек-бөлек ат қойған. Демек, қазақ тілінің оның өрісі биіктігі ол қанша дегенмен орыстан екі есе артық. Демек, біз әр нәрсеге өз ат қою арқылы соның мағын, әрбір қасиетін, оның амалын, оның сипатына біз сол баға беру арқылы біз несін ақылымызды өсіреміз. Яғни біздің ақылымыз жоғары айналып келгенде. Енді қазір біз ол орыстарменен байландық. Біз көп нәрсенің бәрін қан орысша сөйлеу бізге ыңғайлы. Тұрмыста да, бір-бірімізге тез-тез түсіндіре саламыз да. Қазір былай қазақша сөйлеп отқанның өзінде де, мына аялдама, танау, мынау, оның бәрін басты қатырмаймыз, астына оқын бір орысша оны пайдалансамыз да, сосын қарасаң орыс тіліне бір керемет артық сияқты болып тұрады да. Орыстың тіліне қазақтың тілінен артық сияқты. Бірақ осы қанша уақыттан бері зерттеп, қазақтың дінтанымы, ұғымы, ұғымдылығы, мынау ойлау қасиеттері осының бәрін атаулы жазбасында мен қанша уақыттан бұл жазылды. Абай шәкірімдерді қазір түсіндіріп жазып жатырмын. Оны түсініп атқан бірде бір былай жоғарғы дәрежелі дін ғалымы олар жоқ. Себебі неге? Себебі ол сөздердің ішкі ойын, қасиетін жоғалтып алған. Сондықтан бізге қазір мынау иманды, бізге мына жан туралы, рух туралы түсіндіруді онан бара түп негізгі анау барамызда Құрандағы арабтар не деді? Иқтифат, кәпірат деген оны сияқты. Сонымен енді қазір біз төменгі дәрежеде өзім ақыл ойымыз өспей қалды да, сосын сол уақытта олардан дұрысы енді мына барзақ әлемі деген бір ақ ауыз сөзбен түсіндіре салам оңай да. Бірақ ол барзақ әлемі, мысалы бір айтамыз, сендерге 8 түр жараттым дейді да болды. Олар бұлақ әрбір түрдің ақтың өзінің езінде екі сипаты болады. Қараның өзінің ішінде 7 түр болады. Әрбір түрдің өзінің бәрі, мысалы қызыл, көк, сары, әр қайсының өзінде де қаншама жүздеген түрлер тарайды. Оның сандық өлшемдері бар. Мен ол қазір осының бәрі дамып кетті ғой. Осың дам кетті, біз енді қазір осы жерде болсып қазіргі біздің исламдық тұрғыда осы барзаған әр уақыт деген анау оған жоқ деген осы сөздердің бәрі, ұғымдардың бәрі баяғыда мына европалықтар, міне тіптен көрші орыстардың өзі әлде қасын жазып біздің жоғары кетіп қалды. Біз бірақ оны түсінбейміз. Олар енді нені? Олар осыны енді олар исламға да келген кезде кімдер арқылы танығысы келеді? Осы біздің мына Құранды тәпсірлеп атқан ғалымдарымыз, дін басшылары солар арқылы да, бірақ қазақтың өзінде Абайында, Шәкәрінде кәдімгі қарапайымға қалықта тұрған олар білмейді. Енді оларды білмеу үшін не істеп жатырмыз деп? Бізде ел білігіміз бар, ғалымдарымыз бар, бәрімдер осылардың бәрін жауып, қана ұғымдарды қысқартып, латын таңбасына көшіру, анау көшіру, ділді қысқарту дегенді қолдан ұйымдастырып жатырмыз. Міне осының қасіретінен осындай бізде қазір мына жастарымыз, мына дінші қауым, білімді қауымдар мәңгүттеніп кеткен. Оларға енді не істеу керек? Кешегі соған пендеміз деген бағаны аққу сұңқар дегенді соны түсіндіру ол мүмкін емес. Оған айтып маған қысқа айтып бер дейді да. Түсіндіре сал дейді да. Сонда Құранның қаншама уақыттан бері оны уақи қалай келеттерін оның бәріне 15 жылдан бері кітап жазылды. Сонымен енді оны екі ақ сөзге сыйдырып беру керек та.
қазіргі жағдайда осындай болып тұр да. Бұл енді егерде тұратын болса, бұл жазылып қойды. Енді сол барзақ әлемі бүкілдің бар Абайда тұр, Шәкәрімде тұр, Мәшһүр Жүсіпте тұр, бұрынғы мына бекет бәрі жазып айтып кеткен. Біздің әрбір сөзімізде тұр да. Бірақ бұны біз енді қазір не істейміз енді? Бұны қалайда біз түсіндіруіміз керек. Бұл қауымға. Қазір. Ал енді ол егер осылай түсінбей кете беретін болса, барлық мына біздің рухани дамуымыз тоқтайды қазір. Тоқтап тұр. Енді бұның кесірі не болады? Қазақ халқын Алла Тағала осы әруақтар сөйледі. Амал тұр ғой. Әруақтар сөйледі. Сонымен қаншама адамдар өздерінің естерін жиды, рухани қоянды. Мысалы, сенің өзіңде мысалы, сол енді сол барзақ әлемі, сол әруақтар мен солардан хабар алғаннан Құдайдың қазір өзің тағдырың дұрыстаған жоқсың ба? Иә, солай ғой. Енді қазір өз жер, иә, тұрсып асың. Осы қазір біздің алдымыздан өтіп атқан біздің шәкірттеріміз бар өткен мыңдаған мысалдар беру керек та. Солар қазір ауруынан жазылмайтын аурудан жазылып атыр. Бір қиын осындай қана ажырасып кеткендер де осында қосылып атыр. Осындай бір өмірдің кілтін тауып атыр. Бақыттың не екенін, өмірдің не екенін түсініп атыр да. Бірақ осылай мысалдар тұрып, енді біз неге ана отырған 200-дің басын құраса болды өзін керемет деп отырған, соған енді біз соның бәрін түсіндіріп беруіміз керек та. Міне, осы Құранда жазып тұр ғой. Құранда жазып, жоқ, енді айтып отырмын, Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан, мен деген бір сөзге 3-4 ұғымды ендіру үшін келдім деген. Бір сөзге, яғни арабтың сөзін бір сөзінде алсаң 3-4 ұғым бар. Оны тарату керек. Оның ұғымының барлық несі әлемдерге таратып жібергенде, соның бәрін қанық Алла Тағала қазақ халқын жинаған қазір. Құранның аудармасы тұр. Мен бар. Енді сол олар не істейді енді? Олар қазір өздері сол арабтан тікелей аударғанды оқиды да, ал халифа Алтайдың онан да жоғары аударғасын оқып оны түсіне алмайды. Міне қателік қаяқтан шығып жатыр. Енді халифа Алтайдың оқығаннан кейін адам енді оған соған лайықты дәретің болу керек, киімің бөрек соған лайықты болсаң, сен түс көресің. Әрбір аяттың өзінің түсінігі бар. Яғни әрбір аяттың түсінігі жан арқылы сенің жүрегіңе жазылады. Ол қаяқтан келінеді? Сол барзақ деген әлемнен келеді да. Сол барзақ деген әлемде Құранда тұр. Сендердің Құранның деген негізгі Құранның кітабы деген Алланың қасында деген. Яғни Алланың қасындағы әлем ғой. Яғни ол метафизикалық тұрғыдағы өрістік, жарықтық бізбен қара қатар өмір мінекей. Ол қатар өмір бар. Соның барлығы Құранда ашықтан ашық айтқаны. Ол не дейді ол өмірді? Оның ішінде жәннат та бар. Жәннат пен тозақтың арасында бір ақ бар деген. Ақ пен қара сияқты ғой. Мысалы түн мен күн екеуі қатар ғой. Мысалы түн ауысады, орнына күн шығады. Күн ауысады, орнына сол сияқты мынау осымыз бүкіл ана әлемнің бәрі сонан тұрады. Оның бәрі енді бұның бәрі дәлелденген. Ол өмірдің бар екенін қазір ең соңғы мынау жаңағы бір нелер еуропалықтар, америкалық ғалымдар дәлелдеді ғой, жаңағы Хиббс бизон деген. Хиббс бизон деген соны дәлелдеді. Яғни 10-ші элементке бәрі тартылады екен деп. Айналғанда енді тартылыс күшімен байланысты ғой. Енді қазір бұл жерде енді қарапайымдап қалайда біз енді соны ұғындыру керек. Ол ұғындыру үшін не істеуіміз керек? Бұл ұғындыру үшін адамға осының бәрінің анық бүкіл белгісі бүкіл Алла Тағала бізге берген ол түс көру. Міне. Сен түсіңде қаяққа барып келесің? Әке шешең менің кездесесің. Сен барзақ әлемге барып келесің. Енді сол барзақ әлемді Алланың соны Құранда айтқан, соң Құранда Алланың кеңшілігінен сендер несіп іздейсіңдер деген. Яғни сен өлесің, қазақта айтады ұйқы деген өлім дейді. Яғни өлім әлемі. Яғни сенің ұйқы деген өлім, сен өлесің, есесіне жаның тіріледі. Қазір сол барып кеңістікке күміс шіппенен аралап келеді. Өзің барзақ әлемі. Е, сол ғой енді, сол түстеген сол барзақ әлемі ғой. Соның өзі бөлінеді. Енді соның ішінде де сен енді ол жамандықтар да бар ол әлемде. Қара, қатар, екеуінің арасында ешқандай бір қашықтық жоқ. Жамына айтқан, жақсылық пен жаманшылықтың арасы қанша дегенде, екі ақ ел дегенде, мінекей. Соны пайғамбарымыз да екі саусағымен көрсеткен, екі ақ ел. Мынандай дегенде, яғни оның арасында бір кішкентай ғана дуар бар деген Құранда айтқан. Дуар бар арасында, тозақ көрініп тұрады жәннатқа, жәннат тозақ көрініп тұрады деген. Яғни ол енді біз мысалы күндіз біз түнде не болғанын көре алмаймыз.
қазір мысалы түн болса, біз ертең күндіз не болатқан, бұрышарық өмір бар. Өмір сүріп отыр ғой қал. Қазір бізде түн болып тұрса, кейбір жерлерде күндіз болып тұр. Керісінше біз де сол сияқты, сол біз сол отырып, ана сол күндіз болып тұрған жердегі сен олар не істеп жатқанын білесің бе? Білмейсің ғой. Бірақ ол сол үшін, оны білу үшін енді қазір техника дамыды, бүкіл нәрсенің бәрі дамын. Біз мысалы қазір Америкада не болып жатқанын көгілдірезік біліп отыра аламыз. Осы интернет арқылы біліп отырамыз. Енді біздің көріп жатқан түсіміз, бүкіл біздің интернетіміз ғой. Яғни сандық тұрғыда біз енді жанымыз осы болашағымыздан да хабар біледі, өткен шағымыздан да хабар біледі. Ол әлемде біздің енді не бар? Өткен шағымызда бар. Яғни біздің жасаған күнәміз, көлеңкеміз, сол бұнда тұр. Сол сияқты біздің бүгінгі істеген нәрсемізде көлеңкеміз, ол енді сол ауысып үлгірді. Күн бақты ма? Әр уақ болады. Енді қара. Енді бұлай жазып тұр баға. Кешірші. Олар сізге іштене көмектесе алмай. Біз оларға көмектесеміз. Енді осы тарқатайық. Енді әуелі мына қазіргі осы қазақ халқының ең осындай қайғы қасіретке ұшырауының өзі біз қазір өзімізде тұрған кәдімгі қарапайым ғана түс көру, қарапайым ғана өзінің ата бабаларын өмір сүрген нәрсені қазір сол білімді қауым жастарға түсіндіре алмаймыз. Өйткені неге? Оған қазір біздің дін мазхабымыз бар, басқамыз, солардың бәрі алардың санасын жауып ғылым жауып болды. Енді олар енді сол әбілеске қызмет жасап жатыр. Сен қанша айтқанмен ол түсінбейді, өйткені ол ақыл негізделіп қалған. Қабылдамайды. Қанша айтқан, енді қанша айтқан қабылдамайды, ол Құранда тұр дегенмен де, олар сол аятты саған оқып бергенмен де, ол аят ол кәпірлерге түсірілген. Ол христиандарға түсірілген дейді да, себебі неге? Ол үшін санды түсіну керек та міне. Қазір кәпір не деп сұрау, адамзатқа сұрау. Адамзатқа сан тұрғаннан кейін ол бүкіл сон Құран, мен сенді Құранды рахмет үшін түсірдім деген ғой, жердің бетіне. Рахмет деген Алланың ғылымы ғой. Құранды сендерге ғылым үшін түсіндірдім деген. Менеке қандай жағдай болсын, Құран деген ғылым. Ең сен қазір соны өткенде айттық қой. Мысалы 6-шы сүре, 111-ші аятта солы осы туралы айтылып кеткен. Барзақ, мен сендерге деген сондай заман келеді, мен сендерге өліктер түсірем деген. Мінекей, сол бүкіл әлем саған сендерің алдарын келеді дегенде, өліктер түсірем, періштелер түсірем, өліктерді сенімен сөйлестірем деген. Яғни барзақ әлемімен сендер жалғастырамын деген, сөйлесесіңдер деген, алдарыңа бәрін жинаймын деген. Яғни әлемде қандай нәрсе болады, соның бәрін сендерге алдарын жинаймын, бірақ сонда да олар нанушы емес деген. Ол кімдер? Жаңа осыларға тұрған мінекей. Енді әруақ деген ол тырнақтан басталады. Сен тырнағың мынау, көкіректің тазалығы, бүкіл қаның тазалығы осы тырнақ, саусақ мінекей, алақан, сосын білек, қар, иық осы алты нәрседен сенің бүкіл қуатың сол әруақ болып бөлінеді. Яғни сенің барлық қазір ойладың, неғылдың, көрдің, мына ғылымың, білімің бәрі амалға айналу керек қой сен, қолмен істедің, өнер істедің. Сосылардың бәрі не болады? Біздің өнеріміз, әрекетіміз жоғалмайды, ол қуат болып, қолдың саусақтың басынан бөлініп шығады. Сол әруақ сенің мінекей. Бірақ сен соның ішінде жаманды істейсің, жақсынды істейсің қолыңменен, сен бұзықтықты жасайсың, осылардың бәрі анаған араласады мінекей. Қайтыс болып кеткен адам, ол барзақ әлемінде, ол әруақ. Олар бізге көмектесе алмайды дейді. Біз оларға көмектесеміз. Мінекей сол осы мынау олар Құранды да оқымағанды, осыны кәдімгі болып тұрған затты олар өздері қабылдағысы келмейді. Солай ғой. Енді оған былай. Сен айтасың, лә иллаха илалла Мұхаммад расулла дейсің. Яғни Алладан басқа тәңір жоқ. Алладан, яғни бүкіл қуаттардың бәрі ол Алла, тәңір жоқ. Сол тәңір мен қуаттың арасындағы елшісі Мұхаммед пайғамбар. Яғни бізге тәңірлі қуаттың бәрін Мұхаммед пайғамбар арқылы бізге береді екен. Яғни Мұхаммед пайғамбар сендерге шапағат жасайды, көмектеседі деп тұрды, ашықтан ашық. Бұлар соны мазақтап отыр. Енді Мұхаммед пайғамбарымыз кім ол енді? Ол да адам ғой. Дұрыса енді, қараса енді, қараса ол да адам ғой, соны айтқан. Құранды ашықтан ашықтан ғой. Сендерге базарда жүретін, тамақ жейтін адам түсірдім деген. Періште емес деген. Адам түсірдім деген. Сол Мұхаммед біздер сияқты өлді. Енді біздің қаншама осы пайғамбарлар өтті, енді солар бізге көмектесе алмайды деген қандай ақымақтық та? Біз енді олардың қуатты қайықтан алып отырмыз сонда. Әр уақыт
көмектесемін, аруақ көмектесемін. А, енді мейлі ғой, аруақ болсын, аруақ болсын, барлық қуаттың адамнан тараған қуат біз сол арқылы өмір сүріп отырмыз, а? Яғни, бұл жерде мысалы клетка, клеткадан бөлініп шықты ма клетка, біз сондаймыз, а? Екінші, үшінші көтті. Енді ал мақұл онда, бұлда бұл егерде ешқандай біз тек қана өз бетімізше өмір сүретін болсам, сенің балаң өз бетінше өмір сүре ме? Балаң өзің өз бетінше өмір сүре ме? Өз бетінше деген өскесін өмір сүреді ғой, бірақ өскесінде жақсы, жаман балаға жақсы әке 40 жыл қазық дейді. Енді қазір сен осы кезде сен ата-анаңсыз өмір сүре аласың ба? Ақыреттегі ата-анаңсыз. Қазір өмір сүріп отырмын да. А, ол өмір сүріп отырсаң себебі сен ана тағдырдан ғана. Енді сен тағдырда байланыс, сен тағдырдан сен оны қана жаныңмен алып атқаның, тазарып атқан сен білмейсің да? Сен сол өткенді, өткенді сен сүй деп ойлайтын болсаң, сен надансың. Сен метафизиканы білмейсің. Сенің өрісің, жаның, рухың сол қайықтан қуат алатынын сен білмейсің да? Яғни сен оқымағансың. Ең өткені ол Інжілде тұр. Ғиса пайғамбар тауда ораза ұстап отырған, орастап, батқан кезде Ібіліске айтты дейді. Сен мынаның бәрін таста, мен саған бүкіл жер бетінің байлығын берейін деп. Сонда сол кезде айтты Ғиса пайғамбар, жоқ депті. Адамдар тек нанмен ғана өмір сүрмейді, Құдайдың сөзімен де өмір сүреді деген да. Егер де Құдайдың сөзі үні келмейтін болса, сен қайықтан өмір сүресің, өмір сүре алмайсың. Ал ол Құдайдың сөзі үні кім арқылы келеді? Қазаққа қазақтың әруақтары арқылы келеді. Қазаққа ол арабтың әруақтары арқылы берілмейді. Қазаққа өзін әркімнің сон енді, ол енді, осының енді тағы осылардың бәрі қарап отсаң, мына Құранды айта бастасаң, соның көбісі өздері өтіріктерін өтіріп, бірақ оны қабылдағысы келмейді. Оны Алла тағала не деген? Неге? Мен деген, сендер деген, әркім өзінің қауымын түзеткенше, Алла сендерді түзетуші емес деген. Енді біз Алладан сұраймыз. Алладан сұрайын қайықтан? Бір Алладан сұраймыз. Бір деген не? Құранда тұр ғой енді. Ашықтан Құранда жоқ дейді. Ашықтан тұр ғой. Біз сендерге несібе береміз дейді. Біз деген кім? Сол сұрақты білемеген. Біз сендерге дейді қараңғылықтан жарыққа шығарамыз дейді. Біз сендерді жаратамыз дейді. Біз дейді. Алла біз емес. Қарашы ғой. Біз деп тұр кім? Ол не? Сол ол деген осы өмірден өткен пайғамбарлар, елшілер, олар тірі. Біз соларға мұқтажбыз. Енді деген әрине мен деген әкешем басыларға да Құран оқимын. Оларға жаны жаннатта болсын, білмейсіген күнәлері болса Алла тағала кешіре гөр деп сұраймын. Сосын мен деген керуенге шықтық қой. Жоқ, неге оқисың? Сен неге оқисың? Жоқ, Құран неге оқисың? Сол аруаққа бағыштап оқимын. Жоқ, жоқ, оны соны айтса өзің ойлайсың, неге оқисың? Сен сонда сен өзің сол Құран оқуға сен өзің мұқтаж болып отырсың да? Ал сен оқымай көр. Қиындыққа түсесің, жамандыққа түсіресің, сөйтіп құрбандық шалып Құран оқысаң жағдайың түзеледі. Тұр ғой енді осы мына Құран енді оны осы надан дейді да? Халық сонымен қанша уақыттан бері өмір сүріп келе жатырмыз. Егер де біз сол ата-анамызға, туған тумысқамызға Құран оқымасақ, онда біздің жағдайымыз қиындап кетеді, біледі. Енді қандай жағдай болсын, өлілер болсын, әруақ болсын, біз бәрі айналып келгенде сол қуаттар арқылы біреулер, мысалы, солар өздері ойлайды бірін. Мен тікелей дейді, Алладан алам дейді. Алла деген, бұл деген үлкен ғаламат, қуат қой енді. Сен Алланың нұрынан қалай тікелей аласың, сен өзің ойлап көрші. Өзің ойлап көрші мына. Қалай ол деген қуат, ол деген тіптен жер бетіне кішкенде соны сендер Мұсадан сұраған сияқты сұрамаң деп Құранда ашық дерткен. Мұса пайғамбарымыз айтты, Раббым маған нұрыңды көрсет деген ғой. Сол кезде жер бетіндегі құстар бар, бәрі теңселіп кетті. Мұсаға айтты, тоқтат мынауың деген де, болмайды деп. Жоқ, сонда да Мұса қайтпаған ғой. Алла, мен сенің нұрыңды көрдім. Онда деп, сонда сен тауға қарап тұр деп тұр да. Тауға қарап тұрған бір кезде Алланың нұры түскен кезде кәдімгі тау деген быт-шыт болып бәрі тыныған кезде жата қалып Мұса кешірім сұрайды екен Алла. Міне Алла деген Аллалық қуат сол ғой енді нұры. Егенде сол сонда бүй дейді, мен Алланы нұрынан тікелей аламын дейді. Ол мүмкін ба? Енді сен найзағайдан сен қуат аласың ба? Мыңнан бір ғана бөлігі Аллалық қуаттың. Енді сол қуаттан дейді енді мына, мен тікелей дейді жалбарынып қосылып отырып Алладан нұрынан қуат аламын дейді. Алланың нұры сол. Енді сол ақымақтық емес пе? Енді Құранда тұр ғой, ашықтан ашық тұр. Сендер Мұсаның сұрағандай сұрамаңдар депті. Алладан тікелей ештеме сұрамаңдар деген да? Алладан тікелей ешқашан да ештеме сұрамаңдар деген.
сендер маған құлшылық жасаңдар деген. Ол деген не? Ол сенің өзің мен деген, ол сенің жаның. Құдайлық болмысын, мінекей. Сен өз ол құдайлық болмысың немен байланысты? Сол құдайлық болмысың бұл өмірден өткен Алланың достарымен байланысты.